пікір қосайыншы. Мына қазақта бір сөз бар. Өлген аруақ жер таңдамайды дейді. Отырып қалған қыз бай таңдамайды дейді. Жалпы аға, қатты айтпайсыз ба осы? Ау? Қатты батырып айтпайсыз ба? Жоқ, енді еріккеннен жүрмейді ғой. Жоқ, ол былай ғой. Жоқ, күлетін нәрсе емес қой. Немене күлеміз біз, мысалы? Күлетін нәрсе емес біз. Бұл қыздардың кінәсі емес негізі. Иә? Бұл ата-ананың кінәсі да. Мысалы, қыз бала, тағы айтылып айтамын. Қыз баланы уақытында, мысалы, баяғыда би айтқан ғой. Арық атқа қамшы жау, жыртық үйге тамшы жау. Жасында бай алмаса, көрінгенмен ойнаса, бәрінен де қызын жау деген. Сондан ол, біз қазір әрбір қазақтың үйінде бір жау қыз тәрбиелеп отырмыз. Неге? Өйткені ақылымыз жетпей жатыр да соған. Ақылсыздықтан жасалған нәрседе неге? Ол қыздың еркіне салсан, ол жүре береді. Үйтем, бүйтем. Жалпы мынау Ницше деген немістің философы айтады ғой. Мәдениет дейді. Мәдениет мәжбүрлеуден басталады дейді. Мәдениет мәжбүрлеуден басталады, кейін ол әдетке айналады, әдет мінезге айналады, мінезден тағдыр пайда болады дейді. Сонда ол қызды бұлғандатып еркіне салу дегеніміз ол ақылсыз ұлттардың, ақылсыз адамдардың ісі. Өзі білет деген, ол ата-ананың өзі білет деген сөз, ол не? Қазақтың дәрменсіздігі ғой. Бұрынғы күш қуаты бар қазақ ешқашанда баласын өзі